Сөз адамның аса құдіретті құралдарының бірі. Сөз адам күшінің қолбасшысы. Сөзден күшті еш нәрсе жоқ. Егер сөз айтқың келсе, сол сөздің мәнін минут сайын ойланып ал. Тіл жүректің айтқанына көнсе, жалған шықпайды. Ақылдың тілін алса, жүрек ұмыт қалады. Кей сөздердің асыл шақпақ тасқа шаққандай боп, әсем сөйлем ішінде ұшқындап, от төгіп тұратын шағы бар. Ысылмаған ауыздан кедір-бұдыр сөз шығады. Ас тұзбен дәмді, су мұзбен дәмді, ал адамзат салиқалы сана сөзімен сәнді. Аузына келгенді сөйлеу наданның ісі, аузына түскенді жеу хайуанның ісі. Құр сөз деген болмайды, ол не қарғыс, не құттықтау, не әсемдік, не қасірет, не лас, не гүл, не пәле, не ақиқат, не сәуле, не түнек. Жел кірмеске сөз кіреді, жер көтерместі ой көтереді. Құнды сөз құнарлы ойдан шығады. Ойы нәрсіздің тіліден әрсіз. Миллион сөз ойлап, соның тек біреуін ғана таңдау қандай азап. Кейбіреулердің сөйлеген сөзі жел ұшырып жатқан қиқым қорай. Естілердің сөзін ескеріп жүрген адам өзі де есті болады. Бойда қайрат ойда көз, болмаған соң айтпа сөз. Сөз айқын болуға тиіс, әрекет батыл болуға тиіс. Сөз халықтың қымбаттан қымбат кені. Сөз әдебиеттің құрылыс материалы. Ықшам ойлардың жақсылығы байыпты оқырманның өзін ойландыратындығында. Кімде-кім қазіргі уақытта ана тілін, өзінің әдебиетін сыйламаса, бағаламаса, оны сауатты, мәдениетті адам деп санауға болмайды. Құсқа қанат қандай қажет болса, осы күнгі қазақ жастарына екі тілді қазақ пен орыс тілін білу сондай қажет. Ана тілін ұмытқан адам өз халқының өткенінен де, болашағынан да қол үзеді. Әркімнің туған тілі туған шеше, оған бала міндетті сан мың есе. Қазақтардың ақыл ой қабілетінің зор екеніне барған сайын көзім жете түсуде. Қандай әсем сөйлейді. Айтқысы келгеннің бәрін тез түсіндіріп, қарсыласының сөзіне деген шебер тойтарыс бере біледі. Тіпті балаларының ақыл есі де өте тез жетіледі. Шетел тілі тіршілік күресіндегі қару болып табылады. Кез келген ұлт басқа ұлттардан үйрене алады және үйренуге тиісті.